оқуғапыштар мектеп, оқуғапыштар ұлт жобасы аясында Семей қаласындағы Төлебай Аманованындағы нөмір 16 жалпы орта білім беретін мектеп, көркем әдебиет оқуды насихаттау, Абайтану кабинетінде көркем әдебиет қорын молайту мақсатында ұйымдастырылған кітап пирамидасы эстафетасын мектебіміздің тәлімгері Балжан Сейітқазықызынан қабыл алдым. Абайтану кабинетіне 20-шы ғасырдың ұлы жазушысы, суреткер жазушы Мұхтар әуезовтің «Қорғансыздың күні» шығармалар жинағын тарту етпекшімін. Бұл шығармалар жинағында Мұхтар әуезовтің «Көксерек әңгімесі», «Қорғансыздың күні» жетім әңгімелерімен қоса «Қараш-қараш» оқиғасын және «Қилы заман» повестілері берілген. Мұхтар әуезовті айтқан кез шәкәрімді айтпай кетуіміз мүмкін емес. Бүгін мен Абайтану кабинетіне ұсынғалы отырған шығармалар жинағы ол шәкәрімнің «Қазақ айнасы» шығармалар жинағы. Шығармалардың барлығы қазақ әдебиетінде ерекше орын алатын шығармалар. Қазақ халқының тұрмыс тіршілігін, тарихын суреттеп кеткен құнды шығармалардың бірі. Осы шығармалар жинағын барлықтарыңыз оқу барысына еді. Осы эстафетаны әріптесім директордың оқушы жөніндегі орынбасары Перизат Қарымханқызына, мектебіміздің ата-аналар комитетінің төрайымы Жазира Қайратқызына жолдаймын.